Саламатсыздар ма? Пән кристалдық жүйелердің люминесценциясы. Номері 15-ші дәріс тақырыбы. Серпінді және пластикалық деформация өрісіндегі калий бром, калий хлор және калий йод кристалдарында радиациялық аулардың төмен температуралық люминесценциясы. Сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Бірінші қарастыратын сұрағымыз рентген радиациясымен сәуленген калий хлор кристалының температуралық люминесценциясы. Қарастыратын екінші сұрағымыз рентген сәулелерімен сәулелендірілген калий бром кристалының температуралық люминесценциясы. Және де қарастыратын үшінші сұрағымыз рентген радиациясымен сәуленген калий йод кристалының температуралық люминесценциясы. Классикалық сілтілігалоидты материалдар болып табылатын калий хлор, калий бром және калий йод кристалдарындағы электронды қозу кезіндегі люминесценцияның табиғатына нано түзілістердің әсері тереңірек зерттелді. Бұл жағдайда негізгі әсер төмен температуралы серпінді деформация мен сілтілігалоидты материалдар торының симметриясының төмендеуімен жоғары температуралы пластикалық деформация және жеңіл катиондар өздігінен қармалған эсетондардың люминесценция қарқындылығының, яғни сілтілік галоидты материалдарының өзіндік люминесценциясының артуына әкеледі. Бұл әсер сілтілі коллоидты кристалдар негізіндегі сенсиляциялық материалдарды іздеу үшін өте маңызды. Дегенмен көптеген жағдайларда электрондық қозудың радиациялық ақауларға ыдырауы ескерілмейді. Бұл сенсиляторлар люминесценциясының кванттық шығуын арттыру үшін люминесценцияның барлық түрлерін интеграциялау кезінде аса маңызды емес. Төмен температуралы бір өстік деформация кезінде сілтілі коллоидты материалдарда радиациялық ақаулардың пайда болу тиімділігінің азаюына ықпал етеді. Алайда бұл эксперименттік нәтижелер радиациялық ақаулардың оптикалық тығыздығын тіркеу үшін абсорбциялық спектроскопия негізінде алынды. Олар температуралық люминесценциямен айқын көрінетін радиациялық ақаулардың аз мөлшерін ескере алмайды. Сондықтан бұл бөлім төмен температуралы серпінді деформация немесе вакансия түзетін пластикалық деформация сияқты әртүрлі кернеу факторларының әсерінен сілтілі галоидты материалдар тор симметриясының төмендеуімен температуралық люминесценцияны тіркеуге арналған. Сілтілі галоидты материалдар үшін радиациялық ақаулардың максималды бұзылу температурасы кестеде келтірілген. Калий хлор, калий бром және калий йод кристалдарының 80 мен 450 Кельвин температура диапазонында радиациялық ақаулардың максималды бұзылу температуралары көрсетілген. Мына кестеге назар аударып қарайтын болсақ, бұл жерде міне калий хлор кристал берілген. Ол кристалдың радиациялық ақауларының белгілеуі көрсетіліп тұр. Және қандай модельдері бар сол көрсетілген. Сонымен қатар бұзылу температурасы да берілген. Сонымен қатар жаңа біздер калий хлорды қарастырған болсақ, енді мына жерде калий бром кристалы және калий йод кристалы ішінде жаңа айтылғандардың барлығы көрсетіліп тұр. Термиялық бұзылатын радиациялық ақаулардың концентрациясын сипаттайтын температуралық люминесценция интенсивтілігінің өзгеруіне байланысты
сыртқы факторлардың әсерінен, яғни ол жерге серпінді және пластикалық деформациялар, әртүрлі мөлшердегі катиондық қоспалар және тағы басқа факторлардың әсерінен олардың пайда болу тиімділігін бағалауға болады. Енді мына жерде міне сурет көрсетілген. Бұл суретте 90 келген кезінде бірдей экспозицияда, яғни 90 минутта изотозалық режимде 3 миллиампер 120 киловольт рентген радиациясымен сәуленген калий хлор кристалының температуралық люминесценциясы көрсетілген. Суретте деформация болмаған кездегі төмен температуралы 90 келген кезіндегі серпінді деформация кезінде, яғни 1,2%, сондай-ақ 300 келвин кезінде, бұл жерде деформациямыз 4%-ті құрайды. Пластикалық деформациядан кейінгі калий хлор кристалының температуралы люминесценциясы көрсетілген. Айта кететін жайт, кристалдың 3 күйі үшін эксперимент шарттары бірдей болды. Яғни 3 миллиампер 120 киловольт режиміндегі изодозалық рентгендік сәулелену, 90 кельвин температураға дейін салқындату және рентгендік сәуленудің экспозиция уақыты бірдей. Енді суреттен бірінші қисыққа назар аударып қарасаңыздар, деформация болмаған кездегі бұзылудың ең жоғары температурасы тиісінше 125 кельвин, 140 кельвин, 205 кельвин және де 235 кельвин температуралық люминесценция максимумдары сәйкес келетін температуралық люминесценция, яғни натрий 0, HA натрий ВК және ВФ центрлердің төмен температуралы максимумдары тіркелген. Төмен температуралық люминесценция жоғары температуралы максимумдарынан 360 кельвин және 420 кельвин температураларда екі максимумы тіркелді. Олар термиялық бұзылудан және В4А, яғни хлор 3 минус АКК И плюс хлор И минус және де В4-тен жаңағы хлор 3 минус АК 0 және де В2-мізден хлор 2 2 АК АК центрден туындайды. Сонымен қатар барлық тіркелген температуралық люминесценция максимумдарының ішіндегі басымы аса таза кристалдарға тән жоғары температуралы максимумдар болып табылады. Мұнда қозғалғыш түйінаралық коллаген атомдары мен релаксацияланбаған кемтіктерді тұрақтандыру үшін ұсақ тұзақтар түрінде болатын қоспалардың концентрациясы максимал төмендейді. Интенсивті жоғары температуралық люминесценция максимумдары қозғалғыш түйінаралық коллаген атомдарының торда ұсақ тұзақтар болмаған кезде бір-бірімен тиімді бірігу кезінде В4 және В2 центрлердегі термиялық күйдірілуіне сәйкес келеді. Калий хлор кристалының төмен температуралы серпімді деформациясы, яғни бұл жерде 1,2% деформацияланбаған кристалмен салыстырғанда төмен температуралық люминесценция натрий 0 120 кельвин, HA 140, F-185 кельвин, ВК 205 кельвин және де ВФ 235 кельвин максимумдарының интенсивтілігін 3-4 еседен арттыруға ықпал етеді. Бұл кезде 365 кельвин және 420 кельвин аймақтағы температуралық люминесценция максимумдары жоғалады. Бұл галогендік В4 және В2 центрлерінің жоғары температуралы агрегаттық түсілімдеріне сәйкес келеді. Суреттегі
бірінші және екінші қисықтарды салыстырғанда деформация болмаған кезде температуралық люминесценция басым максимумдары болып, максимумы 360 кельвин және 420 кельвин температурада жоғары температуралы максимумдары болғанын байқауға болады. Ал төмен температуралы серпінді деформациядан кейін керісінше температуралық люминесценцияның басым максимумдары болып F-385 кельвин, VK-205 кельвин және VF-235 кельвин центрлерге сәйкес келетін төмен температура максимумдары болды. Демек, төмен температуралық аймақтың пайдасына температуралық люминесценция максимумдарының интенсивтілігінің қайта таралуы болды. Максимумы 120 кельвин және 130 кельвин кезіндегі температуралық люминесценция максимумдарына қатысты олардың құрылымы бойынша бір мәнді жауап жоқ. Олар калий-хлор кристалында натрийдің болуымен немесе серпінді деформацияның болуымен байланысты. Бұл мәселе әрі қарай толық зерттеуді қажет етеді. Алайда осы төмен температуралық люминесценция максимумдарының сипатына қарамастан, олар F-385 кельвин, VK-205 кельвин және VF-235 кельвин центрлерінің интенсивтілігімен салыстырғанда басым болмайтындығы анық. Осылайша төмен температуралы серпінді деформация әсерімен калий-хлор кристалында үлкен өзгерістер тіркелді. Оның мәні мынада. Жоғары температураның орнына қарқынды төмен температуралы температуралық люминесценция максимумдары пайда болады. Бұл төмен температуралы серпінді деформация тұрақты тор түйіндеріндегі релаксацияланбаған кемтік және қозғалғыш түйінаралық галоген атомдарының қармалуына ықпал етеді де, V4 және V2 центрлердің қалыптасуына әкелетін қозғалғыш түйінаралық галоген атомдарының өзара бірігуіне ықпал етпейді дегенді білдіреді. Калий-хлор кристалының төмен температуралы, яғни 1,2% деформация кезіндегі серпімді деформациясынан кейін температуралық люминесценция максимумдары мүлдем байқалмайтын атап айтқан жөн. Сәйкесінше, хлор 3- АК0 және хлор 2 АК центрлер жаңағы байқалмайтын атап өтуге болады. Және де осылайша өздігінен қармалған және релаксацияланбаған кемтіктер мен қозғалғыш галоген атомдарын түрлендіру арқылы бастапқы кристалмен салыстыра отырып калий-бром кристалындағы температуралық люминесценция әдісімен төмен температуралы серпінді деформациядан кейінгі F-385 кельвин, VK-205 кельвин және VF-235 кельвин центрлерінің жоғары концентрациясы тіркелді. Таза кристалда вакансия түзілімдерінің нүктелік ақаулары түріндегі ұсақ тұзақтар пластикалық деформация көмегімен жасалады. Алынған және талқыланған эксперименттік нәтижелер негізінде вакансиялар түзілімдері, девакансия және вакансиялар квартеттері калий-хлор кристалында пластикалық деформациямен жасалады деп болжанды. Егер бұл пайымдау дұрыс болса, онда пластикалық деформациядан кейін хлор 3- АК0 центрлерінің жоғары концентрациясы тіркелуі керек. Сондықтан, эксперименттік тәжірибелер пластикалық деформацияның әсерімен жалғасты. Бастапқы кристалл
бөлме температурасында креостаттағы вакуумда пластикалық деформацияланды. Содан кейін 90 келвинге дейін салқындатылды. Суретте пластикалық деформациядан кейінгі калий-хлор кристалының температуралық люминесценциясы көрсетілген. Бұл жағдайда негізгі заңдылық келесідей. Біріншіден, төмен температуралы F-185, VK205 келвин және VF235 келвин температуралық люминесценция максимумдары серпімді деформацияланған кристалмен салыстырғанда төмендеді. Бірақ деформацияланбаған кристалға қатысты басым болды. Екіншіден, 360 кельвин және 420 кельвин кезінде бұзылатын хлор 3 минус АК0 және хлор 2 минус 2 АКК центрлердің максимумдары ең қарқынды болып қалды. Пластикалық деформация кезінде бір жағынан нүктелік ақаулар түріндегі вакансиялық түзілістер, екінші жағынан торда қармалуға дейінгі ең максималды еркін жол жүрісі бар релаксацияланбаған түрдегі электрондық қозу пайда болады. Өйткені төмен температуралы серпінді деформация жағдайындағыдай өздігінен қармайтын параметр болмайды. Бұл жағдайда температуралық люминесценцияның ең қарқынды максимумы 365 кельвин тіркеу өте орынды. Ол хлор 3 минус АК0 центрге сәйкес келеді. Осы ретпен эксперименттер калий бром кристалымен жүргізілді. Суретте деформация болмаған кезде төмен температуралы серпінді деформация кезінде, сондай ақ 300 кельвин пластикалық деформациядан кейінгі калий бром кристалының температуралық люминесценциясы көрсетілген. Суреттен деформация болмаған кезде бұзылудың ең жоғары температурасы тиісінше 120 кельвин, 180 кельвин және 235 кельвин температуралық люминесценция максимумдарына сәйкес келетін температуралық люминесценция F-штрих, VK және VF центрлердің төмен температурадағы сәйкесінше максимумдары тіркелген. Температуралық люминесценция басым максимумдары жоғары температура максимумдарынан 365 кельвин және 440 кельвин температураларда екі максимум тіркелді. Енді міне көрсетіліп тұрған центрдің жылулық бұзылуынан туындаған кесте ол. Калий бром кристалының төмен температуралы серпімді деформацияланбаған кристалмен салыстырғанда температуралық люминесценция ФК 180 кельвин және ВФ 240 кельвин максимумдарының интенсивтілігінің артуына ықпал етеді. Бұл жағдайда жоғары температуралы В4 және В2 центрлер галогендерінің агрегаттық түзілімдеріне сәйкес келетін 365 кельвин және 440 кельвин аймағындағы максимумдар жоғалады. Мына суретте 90 кельвин кезінде бірдей экспозициядағы изодозалық режимде, яғни 3 миллиампер 120 киловольт рентген сәулелерімен сәуленген калибром кристалының температуралық люминесценциясы. Сондай ақ F-штрих центрлердің бұзылу температуралы аймағында орналасқан температуралық люминесценция максимумдарының интенсивтілігі күшейтіледі. Суретте бірінші және екінші қисықтарды салыстырғанда деформация болмаған кезде басым максимумдары, яғни 365 кельвин мен 430 кельвин температурада болатын температуралық люминесценция жоғары температура максимумдары болғанын байқауға болады. Ал төмен температуралы серпінді деформациядан кейін керісінше температуралық люминесценцияның басым максимумдары болып төмен температура максимумдары сәйкесінше F-штрих 120 кельвин, VK 180 кельвин және VF 235 кельвин центрлер. Демек температуралық люминесценция максимумдарының интенсивтілігі төмен температура пайдасына ауысты. Бұл дегеніміз
Төмен температуралы серпінді деформация тұрақты торын түйініндегі релаксацияланбаған кемтік және қозғалғыш түйінаралық галоген атомдарының қармалуына ықпал етеді де В4 және В2 центрлердің қалыптасуына әкелетін қозғалғыш түйінаралық галоген атомдарының өзара бірігуіне ықпал етпейді. Калибром кристалының температуралы серпінді деформациясынан кейін температуралық люминесценция максимумдары мүлдем байқалмайтын атап өткен жөн. Сәйкесінше бром 3 минус АК 0 және бром 2 гига АК АК центрлер. Осылайша калибром кристалындағы температуралық люминесценция әдісімен төмен температуралы серпінді деформациядан кейін біз бастапқы кристалмен салыстырғандағы ВК, ВФ және В-штрих центрлерінің концентрациясының жоғарылауын тіркедік. Бұл релаксацияланбаған электронды қозудың қармалу процесіне байланысты болуы мүмкін. Калий хлор кристалына ұқсас эксперименттік тәжірибелер калибром кристалының пластикалық деформациясының әсерімен жалғасты. Бастапқы кристалл бөлме температурасында криостаттағы вакуумда пластикалық деформацияланды. Содан кейін 90 Кельвинге дейін салқындатылды. Суретте пластикалық деформацияға ұшырағаннан кейінгі калибром кристалының температуралық люминесценциясы көрсетілген. Бұл жағдайда негізгі заңдылық келесідей. Біріншіден, төмен температуралы F-ВК және VF температуралық люминесценция максимумдары серпімді деформацияланған кристалмен салыстырғанда төмендеді. Бірақ деформацияланбаған кристалға қатысты басым болды. Екіншіден, 365 кельвин және 430 кельвин кезінде бұзылатын бром 3 минус АК 0 және бром 2 минус 2 АК АК центрлердің максимумдары ең қарқынды болып қалды. Енді бүгінгі дәрісімізді аяқтай отырып, бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз, калий хлор кристалының 80 мен 450 кельвин температура диапазонында радиациялық ақаулардың максималды бұзылу температуралары қандай? Калибром кристалының 80 және де 450 кельвин температура диапазонында радиациялық ақаулардың максималды бұзылу температуралары қандай? Үшінші, калий кристалының 80 мен 450 кельвин температура диапазонында радиациялық ақаулардың максималды бұзылу температуралары қандай? Төртінші, төмен температуралы серпімді деформация әсерімен калий хлор кристалында үлкен өзгерістер тіркелді. Оның мәні неде? Және де бесінші сұрақ, пластикалық деформациядан кейінгі калий хлор кристалының температуралық люминесценциясының негізгі заңдылықтары қандай? Және де бүгінгі дәрісіміз бойынша мына жерде пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Сонымен дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болып тұрыңыздар.